Үндістан астанасы Делиде 20 жылда болмаған жауын жауып жатыр. Қаланың басым бөлігі су астында қалды. Ел билігі қауіптің сары деңгейін жариялады. Табиғат апаты салдарынан кемінде 2 тұрғын опат болды. 15-ке жуық ғимарат құлап, таш жолдардың талқаны шықты. Ағаш талдар құлап, адамдар қозғала алмай, әуре сарасанға түсті. Делидің іскерлік және коммерциялық аудандардың бірі Контот Плейс қатты зардап шекті. Нөсер сенбіде басталып, 9 сағат ішінде 125 мм-ден астам жауын шашын жауды. Синоптиктердің болжамынша, Үндістан астанасында қатты жаңбыр кем дегенде әлі 3 күнге созылады.